күн достар. Бүгін біз 9 сыныпқа арналған адам ағзасындағы химиялық элементтер бөлімі бойынша жиынтық бағалауды талдап өтетін боламыз. Ең алғашқы сұраққа назар аударыңыздар. Адам ағзасының құрамына кіретін 3 элементті атаңыз және маңызын көрсетіңіз дейді. Өздеріңіз білесіздер, жалпы адам ағзасында барлық химиялық элементтердің барлығы бар. Оның ішінде мен сіздерге ең маңызды, көп кездесетін жазып кеттім. Сіздер кез келгенін, бұдан да басқасын білсеңіздер, жаза берсеңіздер болады. Ең біріншісінде мен магнийді алдым. Екіншісіне мен йодты алдым. Үшіншісінде кальцийді алдым. Магний бізде не жұмыс атқарады? Қан айналымына, жүйке жүйесіне үлкен үлесін қосады екен. Ал йод бізде метаболизмге қатысады. Ал кальций, өздеріңіз білесіздер, сүйек беріктігіне жауап береді. Келесі сұраққа назар аударайық. Элементтердің адам ағзасындағы маңызын көрсетіңіз. Айтып өткендей, сіздерге кальций берілген. Кальций бұл бізде сүйек беріктігін. Жаңағы басында айтып өттік. Темір қандай қызмет атқарады? Жасушаларды оттекпен қамтамасыз етеді. Келесі сұрақ. Қазақстанда қоршаған ортаны қорғау министрлігінің мәліметі бойынша ауыр металдар мен ауаның, судың, топырақтың ластануы Қазақстанның ірі өндіріс орталықтарында да экологиялық өзекті мәселе болып табылады. Мысалы, Семей қаласының өндірістік орындарына жақын маңдағы топырақ құрамында мырыш мөлшері 7,4 есеге артық дейді. Енді сұрақ. Ауыр металдардың адам мен жануарлар ағзасына түсуінің 2 жолын сипаттаңыз. Қандай жолдармен бұл ауыр металдар адам ағзасына кіріп кетуі мүмкін? Ең алдымен әрине мұрын, тыныс алу арқылы, асқазан ішек жолдары арқылы, бір жаңағы өсіп тұрған өсімдіктен, жемістерден жеп отырып, сол ауыр металдарын, ауада жүрген ауыр металдар соларға қонады. Сіздер оны ішіп жегеннен кейін асқазан ішек жолдары арқылы сол металдар түсіп кетеді. Сондықтан бәрін жуып жейміз деген сондықтан. Келесі, ауыр металдардың ағзаларға қандай 3 әсерін жазып кетіңіз. Енді мен сіздерге кейбір металдар белгілі бір органдар мен тіндерде ұзақ уақыт жинақталуы мүмкін. Бұл ауыр металдар, олардың қосылыстары адам ағзасына зиянды әсер етеді. Неше түрлі ауруларды тудырады. Ол жаңағы біріншісінде айтып өткендей, бір органда ұзақ сақталса, өзінің әрине зиянды әсерін көрсетіп кетеді. Үшіншісі, ауыр металдардың айрықша қасиеті бұл табиғи ортада ыдырамайтыны. Керісінше, олар экожүйелерде жиналып, ұзақ мерзімді зиян келтіреді екен. Жалпы бұл ауыр металдардың біздің ағзамызға ешқандай да бір керемет пайдасы жоқ. Сондықтан да міндетті түрде барлығына мән беріп қарауымыз керек. Міне осы біздің оңай 3 сұрақ берілген екен. 20 минуттың ішінде жауап жазып шығуларыңызға болады. Көшіріп жазып алыңыздар. Сіздермен бірге болған Химия онлайн арнасы. Мен Назерке Әлбекқызы. Пока-пока.